Армысыздар, эфирде жасыл экономика бағдарламасы, студияда Мөлдір Доспаева. Солар импульс тек қана күн энергиясын пайдалану негізінде құрастырылған швейцариялық ұшу аппараты. Аталған ұшақ ешқандай жанар жағармайдың көмегінсіз ақ бірнеше мың шақырымды еңсереді. Жоба авторы туындысын ең алдымен өз отаны Швейцарияның аспанда сынап көрсе, екінші рет ұшақты көрші Бельгияда байқаған. Содан соң тіпті континент ауыстырып, ұшағын Марокко әуе кеңістігіне шығарды. Күннен қуат алып кешкісін сол энергияны жұмсайтын ұшақ 12 мың фотомодульді қанатына қондырған. Ешбір хайалдама жасамай ақ ұшуға қауқарлы. Мұндай туындыны жасауға өнертапқыш командасы 7 жыл жұмсаған. Қанатының ұзындығы Аэробус А340 ұшағыны кіздектес 60 метрден асады. Ал салмағы жеңіл автокөліктің массасына тең. Ұшақ кабинасы бір ғана адамға жасақталған. Авиациядағы сенсация деуге әзірге келмес, десе де әлемде баламалы қуат көздерін ғана пайдаланатын алғашқы ұшақ болып отыр. Ұшақ авторы Бертран Пикар өнертапқыштар отбасынан шыққан. Атасы мен әкесі авиация саласында бірнеше шаңғалға шық, есімдері тарихқа енген тұлғалар. Отбасы кәсібін жалғастырып келе жатқан Бертранның арманы өзінің ұшағымен бүкіл әлемді айналып шығу. Бұл жоспарын ол 2015 жылға қалдырып отыр. Біз Еуропадан Африкаға, одан қалды Америкаға ұшақ арқылы жете аламыз. Қазір екінші ұшақтың ұшу қабілетін жақсарту жатырмыз. Онымен бүкіл әлемді шарлай аламыз. Ол ұшақта күн элементтер екі есе көп болады. Жалпы біз әуе компаниясына ұшуды не болмаса жаппай өндірісті қолға алуды жоспарлаған жоқпыз. Біз баршаға қоршаған ортаны ластағыш заттардан гөрі баламалы қуат көздерін пайдалана алатынымызды дәлелдегіміз келеді. Қарапайым ұшақтан бөлінетін зиянды қалдықтар 500 автокөліктен шығатын улы газға тең. Өнертапқыш Бертран Пикар табиғатты қорғаудың бір амалы ретінде жанданатын қуат көздерін пайдалануды ұсынады. Оның үй жайының барлығы күн көзінен қуат алады. Пикардың айтуынша, егер күн, жел, су көздері болмаса, қалдықтарды да баламалы қуат көзі ретінде пайдалануға болар еді. Оларды биомасса ретінде өртеп, тегін жанар жағармай алуға болады. Электр жабдықтары, ұялы телефон, ноутбук, өркениеттің осы техникалары пайда болғалы бері бұл заттардан еш бас тарта алмайтын деңгейге жеттік. Алайда олардың қуатының таусылып қалып жатуы жағдайлары түрлі қолайсыздықтар тудырады. Тоқ желілерінен шалғайда жатқан шаруа қожалықтары үшін не ұзақ сапарға шығатындар үшін астаналық компаниялардың бірі күн энергиясын ұтымды пайдаланудың әдістерін ұсынады. Мекеменің қызметкерлері электр қуаты мәселесін шешетін фотоэлектрлі ұяшықтар жобаларымен жұмыс істеуде. Енді ұзақ жолға шыққанда дәстүрлі ток көзі болмаған жағдайда ұялы телефондарды немесе басқа да құрылғыларды қуаттайтын жабдықты өзіңмен бірге алып жүруге болады. Шетелде мұндай заттар бірнеше жылдан бері қолданылып келеді. Астаналық кәсіпорын оның өзіндік шешімдерін ұсынған. Оны тек қалташа күйінде ғана емес, тапсырысқа орай көлемді түрлерінде жасап шығаруға болады. Мәселен, мына 3,5 вольттық қуаттағыш құрылғы арқылы бірнеше ұялы телефонды қатарынан тоққа қосуға болады. Толық қуатталу үшін 1-2 сағат жеткілікті. Мұндай қуаттағыш құрылғы телефондарды жекелейде бірнешеуін қатарынан да қуаттай алады. Оны тек күн көзінен шығарып отыру керек. Демек, сосын оны кез келген жерде алып жүруге болады. Тіпті қала сыртында демалыста болсаңыз да, егер көлікте келе жатсаңыз, панельге қойып қойсаңыз жетеді. Кепілдік мәселесіне келсек, егер оны ұқыпты ұстаса, 10 жылға дейін пайдалануға болады. Ал негізінен зауыттық ақауға біз 2 жыл кепілдік береміз. Шағын қуаттағышынан көлемдісіне. Бұл автономды фотоэлектрлі станция. Тоқ желілеріне шалғай жатқан шаруа қожалықтар мен демалыс орындары үшін қолайлы. 3 киловаттық энергияны өндіретін 13 күн панелі барлық тұрмыстық техниканың жұмыс істеуіне және сол орының жарықпен қамтамасыз етілуіне жеткілікті. Станцияның шағын моделін бұдан әрі де жетілдіру көзделуде. Мұнда жеңіл аккумулятор қондырғыларын орнату жоспарда бар. Осы станцияның мысалында біз оның тоққа қосылып тұрғанын көріп тұрмыз. Ол 220 вольттық қуат көзіне қосылған. Ол үшін бұл жерде 3 вольттық инвектор жұмыс істеп тұр. Күннен қуат алған тоқ көзіне бұрғыны қосып көрсетуге болады. Осылай да басқа тұрмыздық техника жұмыс істейді. Мейлі ол тоңайтқыш немесе шам болсын. Бұл желіде ешқандай ақау болмайды. Кернеу күші 220 вольт, жиілігі 50 герц. Барлығы еліміздің стандарттарына сай.
Ал көліктің үстіне орналасқан мына станция аңшылар мен балықшыларға демалысқа шығатындар үшін өте ыңғайлы. Газ 66 көлігіне қойылған мына панельдер 1 киловатт энергияны шығара алады. Ішіне қалауынша тоқ көзін қажет ететін заттарды орналастыруға болады. Мұны жасап шығарған инженерлер көліктің кез келген түріне станцияны орнатып бере аламыз дейді. Жобалаушылар мұнда көліктің алатын жылдамдығын, жел күшін, фотомодульдердің қандай еңіспен қою керек екендігін де толықтай есепке алады. Қазірде дөңгелекті электростанцияға қызығушылық танытқандардың ішінде қарапайым тұтынушылардан бөлек әскери сала қызметкерлері де бар көрінеді. Данная установка. Мұндай көлікке орналастырылған қондырғы қарулы күштерге қажет болуы мүмкін. Алысқа баратын жасақтар үшін әскери оқу жаттығулары барысында пайдалануға болады. Сондай-ақ төтенше жағдайлар министрлігі үшін де, егер олар апат болған жерлерге шықса, одан бөлек ұзақ жолдар бойында орналасқан стационарлы посттарға баруға болады. Күн қуатын қабылдайтын фотомодульдерді пайдалану қуат алудың ең тиімді жолы. Оны энергияны қажет ететін қондырғыларға сай қылып, жасап шығару кез келген энергетик маманның қолынан келеді. Тек қоршаған ортаны қорғауға деген ұмтылысы болса жеткілікті. Экология мен бизнестің достастығы енді өз кәсібінде жасыл экономиканың үнемдеу, қайта өңдеу және жаңа технологияларды енгізу сияқты принциптерді қолдаған компаниялар жаңа байқауға қатысады. Орталық Азия елдерінің барлығынан жеңімпаз боламын деген үміткерлер наурыздың соңына дейін өздерінің тиісті құжаттарын тапсырулары керек. Өңірлік экологиялық орталық байқауды осымен екінші рет ұйымдастыруда. Еліміз бойынша бұл жұмыстарды жасыл экономиканы қолдау коалициясы жүргізеді. Ал барлық жеңімпаздар мамыр айында Астанада өтетін дәстүрлі 7-ші экономикалық форум барысында марапатталады. Қазақстан, Қырғызстан, Тәжікстан, Өзбекстан және Түркменстан. Дәл осы елдердің шағын және орта бизнес өкілдері төрт бағыт бойынша өздерінің бақтарын сынап көре алады. Оған суды үнемдеу бойынша осы қадістерді қолданған мекемелер, мысалы, көлік жуып, киім тазалау сияқты, яғни су мөлшерін көп тұтынатын кәсіпорындар жатады. Бастысы суды үнемдеудің түрлі жолдарын ұсыну. Сондай-ақ бұл жобаға шаруашылық жерлерін суару үшін озық технологияларды пайдаланатын фермерлер де шақырылады. Энерготиімді шамдар, қозғалыс не дыбыс датчик бар жарық бергіштер, күн сәулесінің өткізгіштігін реттейтін шынылар және жылу мөлшерін есепке алатын құрылғылар. Олардың барлығы тоқ пен жылу қуатын неғұрлым аз шығындалуына әкелу керек. Осындай саясатты ұстанған компаниялар байқаудың екінші номинациясы бойынша өз мүмкіндіктерін сынай алады. Жасыл экономика кеңселерде де әбден болуы мүмкін. Ол қағазды үнемдеу, оны қайтара өңдеу үшін жинау, түрлі жасыл акциялар өткізу, яғни қызметкерлердің арасында экологиялық тақырыптарды насихаттау. Мұндай компанияларда өз тәжірибесімен бөлісіп, идеялардың қолдауларына ие болатын мүмкіндіктері бар. Ал егер дәмхана не мейрамхана ұстайтын кәсіпкерлер немесе түрлі сауда орындарының иелері қалдықтарды жою және өңдеу ісіне атсалысса, осы байқаудың қатысушысы атаналады. Ескеретіні, әр кәсіпкердің осы жұмыстарды жүзеге асыруда шығындалған қаржысы 3000 еуродан аз болмауы тиіс. Айта кетейік, бұл байқауға тек кәсіпкерлер ғана емес, жасылдану бағытын ұстанған әлеуметтік нысандар да қатыса алады. Осы әлеуметтік объектілерді шақырып отырмыз. Мектептер, жаңағындай балабақшалар, олар да осындай жасыл технологияларды енгізуі өздеріне энергияны үнемдеудің технологияларды енгізетін болса, ол да осы конкурсқа қатыса отыра, олар да өздерінің осы жаңағы политикасын дейді, өздерінің саясатын осы үнемдеу жағынан, энергияны үнемдеу жағынан көрсете алар еді. Бизнесті тарту үшін бизнес өзінің пайдасын көру керек. Пайдасын көрмесе, бұл нәрселердің бәрін қолдамайды. Біздің конкурс арқылы біз осы жаңа технологиялардың, жасыл технологиялардың бизнеске бірінші, ең біріншіден табысты екенін, экономикалық жағынан тиімді екенін көрсету өте маңызды болып тұр. Жасыл экономика бағдарламасы осымен тәмәм, қоршаған ортаға жанашыр болып, қорғай жүруді ұмытпаңыздар. Көріскенше!